Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Айгерім. Бүгін мен сіздерге хит болған 5 минутта дайын болатын королевский салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны толық өткізбей қарап, менің каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Қайнатылған піскен жұмыртқамызды тең ортасынан бөліп, оны ұзынша етіп тураймыз. Дәл видеодағыдай етіп турау қажет. Жұмыртқаны турап болғаннан соң келесі кезекте қиярымызды тураймыз. Керек емес бөліктерін алып тастаймыз және де тең ортасынан бөліп, осы бөлінген бөлігін ұзынша етіп турайтын боламыз. Дәл видеодағыдай етіп турайсыздар. Қиярымызды турап болғаннан соң қызанағымызды тураймыз. Керек емес бөлігін алып тастаймыз. Мен бұл салатқа үлкен қызанақты пайдаландым. Егер сіздерде черри қызанағы болса, черри қызанағын тең ортасынан бөліп қосуға болады. Және де үлкен қызанақты дәл осы видеодағыдай үлкенірек етіп турайсыздар. Қызанақ турап болғаннан соң салат жапырағы қажет болады. Салат жапырағын қолымызбен үземіз, жақсылап тұрып жуып аламыз алдымен. Сонымен дәл осылай видеодағыдай қолымызбен үзік-үзік жасаймыз, немесе үлкен-үлкен етіп пышақпен кесуге де болады. Келесі кезекте колбасамызды тураймыз, яғни оны төрт бұрышты үлкенірек етіп турайтын боламыз. Колбасаның орнына сиыр етін, тауық етін пайдалансаңыздар да болады. Келесі кезекте қатты ірімшігімізді, яғни сырымызды алып, төрт бұрышты етіп, дәл видеодағыдай етіп турап шығасыздар. Чечил ірімшігінде дәл осылай кішкене бөлігін ғана қоссаңыздар болады. Қолыңызбен ұсақтап қоссаңыздар да, немесе дәл осылай видеодағыдай турап қоссаңыздар да өз еркілеріңізде. Дәміне қарай тұз саламыз және де майонезімізді салып жақсылап тұрып араластыратын боламыз. Салаттың бетін әсемдеу үшін чечил ірімшігін дәл осы видеодағыдай түтіп шығатын боламыз және де бетіне домалақтап қоямыз. Міне біздің салатымыз дайын болды. Өте керемет дәмді салаттардың бірі. Міндетті түрде жасап көріңіз. Менің каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар.